Стамбулда қазақтың бірегей тұлғасы Мұстафа Өзтүріктің есімі саябаққа берілді. Саябақ дүниежүзі қазақтарының кіші құрылтайы аясында ашылып отыр. Әлемнің әр түкпірінде жүрген этникалық қазақтарды бір тудың астына жинаған ауқымды шара туралы меншікті тілшіміз Меруерт Қанағаттар қатысын. Қазақ үшін Мұстафа ағамыздың орны мен қадір қасиеті ерекше. Өзге елде дүниеге келсе де отанына деген махаббатын өз жеңісімен дәлелдей білген асыл азамат. Бүгін міне алтыдан дәрежесін әлемде тұңғыш болып иеленген қазақ жігітінің есімі Ыстамбұлдағы саябаққа берілді. Өйткені Мұстафа Өзтүрік осы елде дүниеге келген. Саябақ ірі шаһардың 800 мың тұрғыны өмір сүретін Бажылар ауданындағы қандастарымыздың ең көп шоғырланған Гүнешлі мекенде орналасқан. Енді ауданда өмір сүретін қандастарымыз саябаққа келіп, ұлтының бірегей тұлғасы Мұстафа Өзтүрікке тағзым ете алады. Саябаққа спортшының өмірі мен жетістіктері жайлы ескерткіш тақтасы орнатылған. Бағжылар ауданындағы саябақтың ашылуы салтанатты рәсіммен жүзеге асты. Ол кісі Қазақстан азаттығы алғанда еліне оралған еді, елге жұртқа қызмет ету үшін. Оны мына сөзінен ақ байқауға болады. Мен әлемді көрдім, сосын елімді көрдім, несін айтайын. Айырмашылығы үлкен, сондықтан еліме жұртыма қызмет ету үшін Қазақстанда қалдым деген сөзінен ақ оның ұлтқа деген үлкен махаббатын байқауға болады. Бүгінгі күні саябақтың кіреберісіндегі әкемнің есімін оқығанда көңілім босап кетті. Әкем де мен де осында туып өстік. Ыстамбұлдағы қазақтардың басым бөлігі де осы жолдан өтеді. Әкемнің есімі Гүнешліде мәңгілік сақталатынына қатты қуаныштымын. Ұйымдастырушыларға алғысымды айтамын. Айта кеткен жөн, Ыстамбұлда дүниежүзілік қазақтардың кіші құрылтайы өз жұмысын бастады. Оған Түркиядағы және Еуропа елдерінен арнайы шақырылған қазақ диаспорасының өкілдері қатысып отыр. Биылғы құрылтай жаһандану өркениетіндегі қазақ әлемі тақырыбымен өтіп жатыр. Меруерт Қанағат, қорытынды жаңалықтар үшін Түркиядан.